бүгін атырауда батыс аймағының электр желілері іске қосылды батыс қазақстан энергетикалық торабы атырау маңғыстау бағыты бойынша жалпы ұзындығы 780 шақырымға жоқ 5 электр желісі салынды нәтижесінде атырау учаскесінде 100 ден 200 мегаватқа дейін атырау маңғыстау учаскесінде 50 ден 200 мегаватқа дейін қуаттылықтың артуына қол жетіп отыр айта кету құрылыс жұмыстарындағы қазақстандық қамту үлесі шамамен 70% құрайды мұның барлығы электр желілерінің өткізу қабілетін екі есеге ұлғайтуға мүмкіндік берді нәтижесінде еліміздің батыс өңіріндегі тұтынушылар үшін энергоблоктарда оның ішінде маек станциясында авариялық жағдайлардың саны едәуір азаятын болады